Қытай мен Өзбекстаннан кейінгі шетел қазақтарының ең көп шоғырланған жері Ресей. Мұнда миллионға тарта қандасымыз болса, соның 126 мыңы Орынбор облысы мекендейді. Қалың қазақ қоныс тепкен осы өлке мен Батыс Қазақстан облысы арасындағы байланыс берік бекей түспек. Өйткені осы Ақжайық бойындағы оралдықтар Орынборда болып, әр саладағы жан-жақты ынтымақтастық туралы екі жақты келісімге қол қойды. Ұлттық өнерге сусап жүрген алыстағы ағайынға қазақтың ән күйін тарту етті. Осы өңірге барып қайтқан Ерденбек Жылқайдарұлының репортажы. Батыс Қазақстан облысы Ресейдің Астрахан, Волгоград, Самара, Саратов және Орынбор облыстарымен шектессе, солардың ішінде соңғысының орны ерекше. Құрылған күннен бастап генерал-губернаторлықтың орталығы болған. Ал өткен ғасырда білдей 5 жыл Қазақтың астанасы болған Орынбор мен Орал өңірін тығыз экономикалық мәдени қатынастар байланыстырады бүгінде. Орынбордың сыртқы сауда айналымының 70% Қазақстанның еншісінде. Бұл көрсеткіш соңғы жылдары айтарлықтай артыпты. Қазақстандағы кәсіпкерлікті қолдауға қатысты түрлі бағдарламалар, салық жеңілдігі, өңірде жүзеге асып жатқан жобалар ресми кездесуде орынборлықтарға жан-жақты таныстырылды. Ресейлік іскер топ өкілдерін еліміздің инвестициялық тартымдылығы тәнті етті. Бұл Ресей бизнес субъектілерінің қызығушылығын тудырды. Себебі расында да бізде жасалып жатқан істердің барлығы орта және шағын бизнесті, жалпы бизнесті қолдау жөніндегі мемлекет бағдарламалары тиімділігін көрсетіп отыр. Нас объединяет это дружба, раз. Бізді әуелі достық біріктіреді. Экономикаға келсек, мұнай-газ саласындағы байланыстың болашағы зор. Жайық өзенінің экологиялық ахуалы да алаңдатады баршамызды. Бұл бағытта бүгінде үкіметаралық комиссия жұмыс жасауда. Тек ресми делегация емес, Орал өңірдің өнер өкілдері де жан-жақты дайындықпен барды осы сапарға. Орынбор филармониясының 1000 орындық залында инешаншар орын болмауы қандастарымыздың қазақ өнеріне сусап қалғанын көрсетеді. Рахмет сізге. Біз ондай қазақ концертін көп көре алмаймыз. А бүгінгі концерт өте тамаша. Музыка қандай мынаға. Біздің қазақтың музыкасы жауырдың қозғалып кетеді. Рахмет айтыл қарақтарым, бақытты болыңдар. Бүгінде Ресей қазақтарының саны жөнінен аймақтар арасында алғашқы орында Астрахан болса, одан кейін Орынбор екен. Оралдықтардың бұл сапары ата жұртын аңсап жүрген бауырларымыздың көңілдерін көтеріп, сағынышын басқаны сөзсіз. Орынбордан Ерденбек Жылқайдарұлы, Қайырбек Сариев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.